Армстар хава 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Санғызы. Алда көретіндеріңіз. Электронды темекі түбімізге жетпесін, елде бір реттік шылымға шырмалған балалар көбейіп барады. Зиянды затқа қашан тыйым салынады. Қымбатшылық қысып барады. Парижде мыңдаған адам шеруге шықты. Халық биліктен жалақыны өсіруді талап етуде. Құрметке лайық мамандық. Бүгін құтқарушылардың кәсіби мерекесі. Бұл тілсіз жаудың тілін тапқан төтеншеліктер 10 мың адамды құтқарып қалған. Елімізде сәйкестік сертификаттарын заңсыз жолмен жасаумен айналысып келген консалтингтік компаниялар анықталды. Заңға сәйкес сертификаттау және сынақ жұмыстарын тек аккредиттелген арастау орындары мен арнайы зертханалар ғана жүргізе алады. Ал бұл компаниялар құжаттарды небәрі бір тәулік ішінде еш сынақсыз жедел рәсімдеп беріп отырған. Салдарынан шетелден келетін сапасыз тауарлар нарыққа тарап кетуі мүмкін. Бұл қызметтерді олар интернет желісінде ұсынып жүзеге асырып келген. Жыл басынан бері жүргізілген мониторинг нәтижесінде осындай 20-дан астам интернет ресурс анықталып бұғатталды. Кез келген товар, мысалы сіздің ойнайтын, кішкентай балаларыңыз ойнайтын ойыншықтар бойынша. Соларды мысалы шетелден алып келеді, оларға бір күннің ішінде сертификат беріледі. Оны құрамда не бар ол товарлардың? Анау балалар кішкентай оны аузына салады, тістейді. Болмаса жаңағыдай оның ішінде қандай құрамдар бар екен, мүмкін бір химикаттық заттар бар шығар оның ішінде. А оған біздікілер жаңағы сол интернет ресурстар арқылы жариялап, оларды бір күннің ішінде лабораториялық исследованиесіз сертификаттар беріп отыр. Бұл товарлардың қауіпсіздігіне нұқсан келдіретін зат. Елде бір реттік электронды темекі мен вейптерді заңсыз сатқан үшін 400-ден астам кәсіпкерге айыппұл салынды. Алайда бұған қарамастан мектеп оқушылары әлі де емін-еркін сатып алады. Денсаулық сақтау министрлігі елімізде балалар мен жасөспірімдер арасындағы вейп эпидемиясы белең алғанын жоққа шығармайды. Аталған ведомство өкілдері бір реттік темекі өнімдерін жасөспірімдерге қолдануға тыйым салуды тағы бір рет ұсынады. Қазір ол қоғамдық талқылауда тұр. Қазіргі мектеп жасындағы балалардың ермегетіп жүргені осы. Бір реттік темекі немесе вейп деп аталады. Электронды темекіге әуестік балалар арасында көбіне қызығушылықтан басталады. Дәмін бір көремін дегендер тұрақты түрде темекінің тұтқынын айналуы мүмкін. Дәргерлер балалардың табак өнімдеріне қызығуы қауіпті деп дабыл қағуда. Себебі оның құрамында химиялық әрі психотропты заттар бар. Соңғы жүргізілген зерттеулерге сенсек, әсіресе 11-15 жас аралығындағы жасөспірімдер жаман әдетке әуес. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитеті никотині бар өнімдерге қатысты техникалық регламент әзірледі. Яғни Қазақстанда никотині бар өнімдерді 21-ге толмаған жастарға ашық түрде сатуға тыйым салынады. Бірақ бір реттік темекі әзірге дүкендерде емін-еркін сатылып жатыр. Бұл заңға томпақ келмей ме? Балалар арасында вейптің жылдам тарауына өнімнің қол жетімділігі түрткі болып отырған жоқ па? Сарапшылар осындай пікірде. Техникалық регламент болмаса, бұл өнімнің сапалы немесе сапасыз екенін дөп басып айту қиын. Мемлекет тарапынан алғашқы қадам жасалды, арнайы стандарт әзірленді. Ол міндетті болмаса да тауарды әкелу коды өзгерді. Енді бұл өнім елге никотині бар тауар ретінде кіргізіледі және акциз төленеді. Менің ойымша бұл үлкен қадам. Бұл өнімдерге техникалық регламент әзірлеу үдерісі бір-екі айда толық шешіле қоймайды, дейді мамандар. Нормативтік құжаттарда көптеген қайшылықтар бар. Мәселен, халық денсаулығы туралы кодексте темекі өнімдерін арнайы сертификатсыз сатуға тыйым салу туралы жазылған. Бірақ кәсіпкерлерге бұл сертификатты алу міндетті емес көрінеді.
Пока нет утвержденного технического регламента. Әзірге бекітілген техникалық регламент жоқ. Сондықтан кәсіпкерлерден сәйкестік сертификатының немесе декларацияның болуын талап ете алмаймыз. Дегенмен олар өз өнімдерінің стандарт талаптарына сәйкестігін тексеруге құқылы. Қазір бұл тұрғыда санэпид бақылау комитеті мүмкіндігінше осы ұлттық стандарттарды енгізу жұмыстарын жүргізуде. Аккредиттеуден өткеннен кейін біздегі ұлттық сараптама орталықтары вейптердегі никотин құрамы анықтай алады және мемлекеттік бақылау шеңберінде вейптерге тыйым салу бойынша шараларды қолдана алады. Биыл бір реттік электронды темекі акцизделетін тауарға айналды. Енді мемлекеттік кірістер комитеті темекі өнімдерін таңбалауға дайындалып жатыр. Демек ол контрабандалық жолмен де кірмейді. Темекі өнімдер таңбалау қағидаларына өзгерістер енгізіп жатыр. Ол өзгерістер күшіне енгеннен кейін біз электронды одноразовый электронды темекілерді біз таңбалауға жатқызамыз. Яғни ол Қазақстан Республикасының импортталғанда ол электронды темекілерге таңба болу керек. Ол таңбасыз ол Қазақстан Республикасының аумағына кіре алмайды. Денсаулық сақтау министрлігі никотині бар электронды темекеге үшінші рет тыйым салуға тырысуда. Олар мұндай ұсынысты тағы да ашық үкіметтің сайтында жариялады. Құқықтық статистика комитетінің мәліметі бойынша 21-ге толмаған жастарға никотин өнімдерін сатқан кәсіпкерлерден 6 миллион теңге өндірілген. Ел ішінде осындай 400-ден астам құқық бұзушылық тіркелген. Гүлзен Аққызы, Ербол Дайыров, Хабар 24. Қазір Астана көшелерінде кептеліс басталды. Экрандағы жол қозғалысына назар аударыңыз. Майнерлердің жұмысын заңдастыру үшін қанша қаржы қажет. Депутаттар мен криптовалюта өндірушілер осы мәселені талқылады. Мәжілісмендер лицензия құны 10 мың айлық есепті көрсеткіш болу керек десе, бизнес өкілдері мұны тым жоғары баға деп санайды. Ал жалпы криптовалюта майнингімен айналысу қазір қаншалықты тиімді. Іскер Ньюс айдарында әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова айтып береді. Армысыздар, майнерлер бюджетке 1,4 миллиард тенге табыс әкелді. 2022 жылдың 2.90-да саладан осындай көлемде салық түскен. Мұны мемлекеттік кірістер комитеті хабарлады. Қазақстанда ресми түрде 250 майнингтік компания тіркелген. Оның ішінде шетелдіктер де бар. Олар пайдаланатын электр қуаты мен тиісті салығын төлеп тұрады. Өйткені заң талаптары барлығына бірдей дейді сарапшылар. Бірақ арасында көлеңкелі жұмыс істейтіндері де кездеседі. Біздің елде майнингтің пайда болғанына бірнеше жыл болды, ал оны заңдық негізде реттеу 2020 жылы басталған. Ақпараттандыру туралы заңда майнинг және цифрлық актив ұғымдары пайда болды. Кейін майнингпен айналысу ережелері шықты. Қазақстанда майнингпен айналысу үшін алдымен цифрлық даму министрлігін хабардар ету керек. Әрбір майнер құрал жабдықтарының саны мен көлемін көрсетіп, қанша электр қуатын пайдаланатынын ашық айту керек. Еске салайық, майнерлер салықты биыл 1 қаңтардан бастап төлейді. Ал ұлттық палата өкілдері майнингпен айналысу қаншалықты тиімді екенін айтып берді. Период пиков роста именно стоимости криптоактивов. Криптоактивтердің құны өссе, бұл өте табысты бизнес. Ал қазіргі уақытта криптоактивтердің бағасы төмен. Соған сәйкес табыс көлемі де былтырғыдан аз. Өткен жылдың күзінен осы жылдың көктеміне дейін биткоинның орташа бағасы 40 000 доллар еді. Қазір 19 000 доллар шамасында.
цифрлық майнинг туралы заңмен қатар жаңа ұғымдар да келеді. Мысалы, қазіргі құжатта майнер деген түсінік қана бар. Ал оларға жұмыс дейтін алаң ұсынатындарды майнинг отель деп атайды. Бірақ ондай түсінік әзірге жоқ. Сондықтан осы екі мәселені жеке-жеке белгілеу жоспарланып отыр. Сондай-ақ мәжілісте майнингті лицензиялау мәселесі сөз болды. Депутаттардың айтуынша, майнингпен айналысқан үшін лицензия 10 немесе 20 мың айлық есептік көрсеткіш болу керек. Бұл шамамен 60 миллион теңгені құрайды. Бірақ бизнес өкілдері мұндай лицензиялау құны тым қымбат деген пікірде. Мы посмотрели все ставки вообще. Біз лицензиялайтын барлық салаларды қарап шықтық. Соның ішінде жоғары ставка ойын бизнесіне салынады екен. Онда 4000 айлық есептік көрсеткіш. Майнингке де лицензиялау құнын жоғары қойғысы келеді, бірақ бұл бизнеске ауыр тиеді. Сондықтан депутаттармен лицензиялау құнын төмендету мәселесін талқылап жатырмыз. Өзге тақырыптарға ойсақ, 2030 жылға қарай қазақстандықтардың 8%-інде брокерлік шоттар болады. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі осындай болжам жасады. 8 жылдан кейін банктердің несие портфелі 40%-ке дейін өседі деп күтілуде. Бұдан бөлек, екінші деңгейдегі банктер мен микроқаржы ұйымдарының несие портфелінің сапасы жоғарылайды деген болжам да бар. Осылайша мерзім өткен несиелер мен шағын несиелер азайып, жалпы қарыздың 5%-нен аспайды. Ал сақтандыру ұйымдарының сыйақысы Қазақстанның жалпы ішкі өнімінің кемінде 4%-ін құрайды делінген болжамда. Ал кассе валюта нарығында рубль сату 7 есе өсті. Бұл туралы биржа хабарлады. Сондай-ақ соңғы 9 айда юань саудасы 4 есе, евро 5,6 есе өсті. Жыл басынан бері валюта нарығындағы сауда көлемі 14 триллион теңгеге жақындаған. Есепке сай өсім бар. Биржа деректеріне сүйенсек, тәулігіне сауда көлемі 76 миллиард теңгені құрады. Биржадағы бір мәміле орта есеппен 229 миллион теңгеге бағаланып отыр. Мендегі ақпарат осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар. Бүгін тілсіз жаудың тілін тапқан құтқарушылардың кәсіби мерекесі. Өлім мен өмірдің арасында жүріп өзгенің саулығы үшін өзінің басын бәйгеге тігетін бейбіт заман батырларының еңбегі өлшеусіз. Бұйылғы дала өрті мен ормандағы алапат от бұл сөзді тағы да растады. Жалпы жыл басынан бері елде 10 мыңға жоқ төтенше жағдай тіркеліп, мыңнан аса адам зардап шеккен. Тек құтқарушылардың қайтпас қажырлығы мен кәсіби шеберлігі адам шығынын азайтып, тілсіз жауды жылдам ауыздықтауға мүмкіндік берді. Дәйірек айтсақ, биыл төтеншеліктер 10 мыңға жуық адамды құтқарып, 60 мыңнан аса тұрғынды эвакуациялады. Қазір бұл салада 30 мыңға жуық адам жұмыс істейді. Бүгінде өрт сөндірушілердің жедел нөмірі адам өміріне араша болып тұр. Биылдың өзінде 112-ге 5 миллионға жуық қоңырау түскен. Қызығынан көрі қиындығы көп саланың сарбаздары күн сайын тағдырын тәуекелге тігеді. Құтқарушылардың жұмысымен әріптесім Бекзат Аманов танысып қайтты. Өрт сөндіруші болу үшін жанкештілік аздық етеді. Қауіп қарсы алдыңда тұрғанда кәсіби шебер әрі жылдам маман болу керек. Қызмет соны талап етеді, себебі қауіп айтып келмейді. Өрт сөндірушілер оқыс оқиғаға 24 сағат бойы сақадай сай дайын. Себебі тілсіз жауды жалындамай тұрып ауыздықтау маңызды. Міне дәл қазір дабыл қағылды. Демек өрт сөндірушілер үшін ең алғашқы сынақ дәл осы жерден басталады. Себебі бұл киімді 20 секундтың ішінде киініп үлгеру керек, ал 1 минутқа жеткізбей бөлімнен шығып кету керек. Бұл киімнің салмағы 30 килограммға дейін барады. Құтқарушылар қауіп таңдамайды. Қажет болса өртке оранған ғимаратты да, жазық далада тұтанған тілсіз жауды да өшіруге дайын. Елордалық өрт сөндіруші Хамзе Баққуар Қостанайдағы алапатты ауыздықтауға қатысқандардың бірі. Ол бағаналы ауылын оттан аман алып қалу үшін күресті. Өн бойын қорқыныш пен үрей билесе де, мамандық алдындағы міндетті абыроймен атқарды. Сол жаққа жеткен кезде, енді шын көзбен айтқанда қорқынышты болғанда, енді қорқынышты болды, себебі ол біздің жұмысымызда бірінші рет болып тұр. Из-за того, что постоянно менялся ветер, сол өртті өшіру өте қиын болды. Және де осы жақын маңайында үй болған. Артымызда енді поселок тұр, ауыл тұр. Осы ауылды құтқару керек, қалған орманды құтқару керек деп сонда оймен.
Тілсіз жауды тізгінде оңай емес. Қызмет барысында кезігетін келеңсіздік көп. Тіпті бір ғана құтқарушы бірнеше адамның өмірін өлімнен арашалап қалуға тура келетін сәттер болады. Бөлім командирі Ерлан Абдрахманов дәл осындай оқиғаға тап болған. Сол сәтте әр секундты бағалап қадірін ұқтым, дейді ол. ЖК Москва жанды. Сол кезде үш этажды өзім жалғыз өзім түсірдім. Сол. Қалай болды, қауіпті болды ма? Енді бірінші, ең бірінші өзім жалғыз өзім құтқарғаным, өз жұмысқа жаңадан кіргеннен кейін қауіпті, қорқыныш сезімі болды. Адамды алып шығалам ба, алып шығамайын ба деп. Выезға шыққансын, сол бәрі адреналин сияқты көтеріліп, өрт сөндіруге, адам құтқарғанға. Абырой болғанда түсірілім тобымыз шынайы өртпен кезікпеді. Біз бөлімде болған уақыт оқыс оқиғасыз мамыражай өтті. Алайда құтқарушылар дайындықты бір мезетке де тоқтатпады. Себебі олар қызметтегі жауапкершілік бірнеше адамды азаптан аман алып қалатынын жақсы біледі. Бекзат Аманов, Марат Арыпханов, Хабар 24. Петропавл қаласында құтқарушылар күні қарсаңында өрт сөндіру аялдамасы пайда болды. Төтенше жағдайлар қызметкерлері есептен шығарылған ескі техниканы сырлап, жолаушылар тұрағын айналдырды. Сонымен қатар мамандар өрт сөндіру бөлімінде ашық есік күнін ұйымдастырып, студенттерге шеберлік сағатын өткізді. Соңғы күндері бұл аялдама автобус күтіп тұрған жолаушылардың жиі суретке түсетін орнына айналды. Өрт сөндіру бөлімінің мамандары ескі ГАЗ 51 техникасының кабинасын қалпына келтіріп, осында орнатып қойды. Соғыстан кейінгі не машинелер ғой, негізі қазіргі уақытта реалитет дейді ғой, осы машинені біз бәріміз ұжыммен істеп, енді қазіргі уақытта аялдама бәріне ол. Мен кеше көрдім кісілерді, сол кісілер бәрі де риза. Құтқарушылардың қызметі кімге де болсын қызық. Төтенше жағдайлар мамандары тұрғындарға жыл сайын ашық есік күнін ұйымдастырады. Бұл жолы да келушілер олардың бір күндік жұмысына куә болды. Әсіресе студенттер тәжірибе жинады. Первый шаг, когда делаешь, страшновато. Басында қорқынышты, бірақ бұл менің таңдауым. Құтқарушы болу арқылы адамдарға көмектескім келеді. Сондықтан осы мамандыққа оқуға түстім. Бұл қаладағы нөмірі екінші өрт сөндіру бөлімі. Мұндағы мамандар жыл басынан бері мыңнан аса шақыртуға шығып, жүздеген адамды құтқарып қалды. Бұл жүректің ісі. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24. Венесуэлада бірнеше аптаға созылған толассы жауған жаңбыр салдарынан тасқын мен лай көшкіні жүріп, 10 адам қаза тапты. Апат Арагуа штатында болды. Рейтер агенттігінің мына кадрларынан лай су басқан көшелерді көруге болады. Топан су жолдарды шайып, үйлерді қиратып кетті. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша, алапат тасқын алдымен Маракай қаласында басталған. Жергілікті билік 100-ге жуық отбасы зардап шеккенін айтты. Қазір қауіпсіз жерге көшірілгендерге барынша көмек көрсетіліп жатыр. Эстония парламенті Ресей терроризмнің демеушісі деп жариялады. Осыған қатысты таяуда Ригикогуда өткен отырыста қарар қабылданды. Құжатқа сәйкес Эстония Ресейдің Украинаға жасаған қарулы шабуылын айыптап, бұл елге жаңа жерлердің қосылуын мойындамаймыз деп мәлімдеді. Енді эстондықтар басқа елдерді де осындай декларация қабылдауға шақырады. Бұдан бөлек Эстония парламенті Ресейді Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты мүшелігінен алып тастауды талап етті. Сонымен қатар Еуропалық одақ пен НАТО Украинаға әскери және гуманитарлық көмегін арттырып, барынша қолдау білдіруі тиіс дейді. Айта кетейік, бұған дейін Ресейді Латвия терроризм демеушісі деп жариялаған болатын. Германияда федералды киберқауіпсіздік басқармасының басшысы Арне Шенба қызметтен босатылды. Оған Ресеймен байланысы бар деген айып тағылды. Мұндай шешімді Германия ішкі істер министрлігі басшысы Нэнси Фрейзер қабылдап отыр. Айта кетейік, Арне лауазымды қызметке 2016 жылы тағайындалды. Бұған дейін ол киберқауіпсіздік бойынша үкіметтік емес сарапшылар тобының құрамында жұмыс істеген. Арненің Ресеймен тығыз байланысы бар деген күдік елдің теміржол инфрақұрылымы компанияларына жасалған кибер шабуылдардан кейін шығып отыр. Запорожье атом электр станциясының жұмысы қалпына келтірілді. Бұл МАГАТЭ-нің берген директері.
Соңғы аптада оның жұмысы үш рет тоқтаған болатын. Үйім өкілдерінің айтуынша, әзірге электроэнергиясымен қамтамасыз ету толыққанды жүріп жатқан жоқ. Естеріңізге сала кетейік, МАГАТЭ миссиясы қыркүйекте Запорожьедегі атом электр станциясына сапармен барған. Мамандар АЭС-тің атқыланғанын ресми түрде растады. Үйім өкілдері енді Ресей және Украина мен нысан айналасында қауіпсіз аймақ құру туралы келіссөздер жүргізуді бастап кетті. Парижде мыңдаған адам шеруге шықты. Халық инфляция салдарынан туындаған қымбатшылыққа байланысты жалақыны өсіруді талап етті. Соңғы деректерге қарағанда наразылыққа шыққандардың саны 300 мыңға жетіп отыр. Дегенмен кәсіподақ өкілдерінің айтуынша жаппай шеру жоспарлағандай ауқымды болған жоқ. Бұған жергілікті билік кедергі болды дейді. Жұмысшылар айлықтарын кем дегенде 20%-ға өсіруді талап етуде. Акцияға көбінесе қоғамдық көлік секторы, білім және денсаулық сақтау салаларының жұмысшылары қатысты. Енді мұнай компанияларының да қызметкерлері қосылды. Шеру салдарынан көлік қозғалысы тежеліп, кейбір жолаушы автобустары тоқтап қалды. Испания үкіметі келесі көктемге дейін елдегі газ тұтынуды 14%-ке дейін төмендетуге бағытталған шаралар кешенін бекітті. Осылайша ел билігі аймақтарда газ тұтынуды азайтып, қуат көздерін үнемдеуге қатысты жаңа тәртіпті тез арада жүзеге асырмақ. Барселонадан тілшіміз сөз алады. Испанияның министрлер кеңесі ең алдымен энергетикалық қауіпсіздік деп аталатын үкіметтің жол картасын бекітті. Осы жоспар аясында тұтынушылардың құқықтарын қорғауды күшейтуге, газ тұтынуды азайтуға, басқа да еуропалық елдермен осы саладағы ынтымақтастықты дамытуға бағытталған бірқатар ірі шаралар кешенін қабылдамақ. Меже келесі көктемге дейін Испания бойынша көгілдір отынды тұтыну 5-14%-ке дейін төмендеуі тиіс. Испаниядағы инфляцияның көлемі тамыз айында 10%-ден асып, 37 жыл ішіндегі ең жоғарғы көрсеткішті құрады. Қазіргі күні елде қуат бағасымен қатар әлеуметтік маңызы бар тауарлардың құны жылдам өсіп жатыр. Сондықтан билік осындай қатаң шараларды қабылдауға мәжбүр. Ең алдымен электр энергиясы үшін төлемдердің ашықтығы талап етілмек. Ірі облыстардың басшылары орталық билікке 1 желтоқсанға дейін өңірдегі қуат өнімдеудің нақты жоспарын көрсетуге тиіс. Қыркүйектегі сенат отырысы кезінде Испания Ресейден газ тасымалын толығымен тоқтатуға дайындалып жатыр деп мәлімдеген Испанияның үкімет басшысы Педро Санчес атап өту керек, ел нарығындағы Ресей газының үлесі шамамен 12%. Испания газды бүгінде 5 елден тасиды. 30%-ден астам үлесі бар Ақш Испанияның ең ірі газ экспорттаушысы. Ал көгілдір отынға қажеттіліктің 22%-ын Алжир жауып келген. Ресейдегі үлесіміз 10%-ден асады. Дегенмен Еуропа елдері бірігіп, Ресей газының тасымалын тоқтатуы керек, өйткені біз төлеген қаражат қалай жұмсалып жатқанын әлем көріп отыр. Испанияда қабылданған қуат көздерін үнемдеуге қатысты заңда қыркүйектің аяғында күшіне енді. Бұдан былай қуатты көп тартатын құрылғыларды пайдалану бойынша лимит енгізіліп отыр. Белгіленген ереже тұрғындардан бастап мемлекеттік органдар мен түрлі көлемдегі сауда алаңдарын қамтиды. Қалаларда сәулет ескерткіштерінде түнде жарықтандыруға тыйым салынды. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан. Дубайда бұйыл ашылған болашақ мұражайында Амека атты робот жұмыс істейді. Ол қонақтарды қарсы алады, сұрақтарына жауап беріп, қажетті экспонатқа қалай жету керектігін көрсетеді. Мұражай әкімшілігі алдағы уақытта жасанды интеллект арқылы басқарылатын мұндай қызметкерлердің санын көбейтуге ниетті. Айта кеткен жан, Амека қазіргі роботтардың ішінде адамға ең қатты ұқсайтыны. Ол қуану, таңғалу, ренжу секілді түрлі эмоцияларды білдіріп, маңындағы нысандарды тани алады. Of the
Люкс санатты көліктер өндіретін Rolls-Royce алғашқы электромобилін жасап шығарды. Ол қуат көзінсіз 515 шақырым қашықтықты еңсере алады. Темір тұлпар келер жылдың соңында жаппай сатылымға шығарылуға тиіс. Жанармаймен жүретін көліктен ауаға бөлінетін зиянды заттар, парникті газдардың негізгі көзі саналады. Осыған байланысты кейінгі уақытта климаттың өзгеруі туралы көп айтылып, әлем елдері электромобильдердің өндірісін арттырып жатыр. Былтыр әлемде 6,5 миллионнан аса осындай көлік сатылған. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Only an important day. It is a very special. 1900 жылдары Rolls-Royce компаниясының негізін қалаушылардың бірі Чарльз Роллс көліктің жанармаймен емес электр энергиясымен жүргені дұрыс деген. Ең бастысы оны қуаттауға қатысты мәселе шешілуі қажет екенін туралы айтқан. Сол уақыттан бері қаншама жыл өтті. Енді міне бүгін Роллстың айтқаны келіп отыр. Мемлекет басшысы құтқарушыларды кәсіби мерекесімен құттықтады. Ол өз сөзінде сіздер өмірлеріңізді қатерге тігіп, үнемі төтенше жағдайда жұмыс істеп жүрсіздер. Бұл мәртебелі міндетті абыроймен атқарып келесіздер деді. Президент төтенше жағдай қызметі мамандарына қойылатын басты талаптың мамандыққа адалдық таныту, ерлікке және кез келген сынаққа дайын болу екенін атап өтті. Расында да табиғи және техногенді апаттар кезінде жалпы күнделікті сын сәтте дәл құтқарушыларға үлкен жауапкершілік жүктеледі. Осы ретте Қасым Жомарт Тоқаев мереке иелеріне жауапты жұмыста табыс, отбасыларына амандық тіледі. 1995 жылы 19 қазанда президент жарлығымен Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комитеті құрылған болатын. Осы құжат негізінде 19 қазан құтқарушылар күні болып белгіленді. Аталған құрылым ширек ғасырдан астам уақыт ішінде техникалық штаттық тұрғыдан барынша жарақтандырылды. Соның арқасында мыңдаған адам айтып келмейтін апаттан құтқарылып, туған туыстармен аман есен қауышты. Жетісу облысындағы тілшілеріміз осы айтулы күнге орай от пен өрттің ортасында жүріп, тамаша ерлік үлгісін көрсеткен азаматтармен сұхбаттасып қайтқан еді. Ардақ Айбарұлы жалғастырады. Нұрсұлтан Баймұхамбетов үлкен жауапкершілікті талап ететін төтенше жағдайлар саласына 2019 жылдың ақпан айында келді. Ол қазір Талдықорған қалалық нөмірі 2-ші өрт сөндіру бөлімінде қызмет етіп жүр. Әскерден оралған салысымен осы мамандықты таңдаған бозбала өткен жылы облыс орталығындағы 3-ші ықшамауданда өртеніп жатқан пәтердің ішінен 2 баланы аман алып шықты. Оның бұл ерлігі ескерусіз қалмады. Төтенше жағдайда көрсеткен ерлік үшін медалімен марапатталды. Пәтер қожайындарынан үй ішінде 2 бала қалып қойғанын естіген Нұрсұлтан ештемеге қарамастан көк түтіннің ішіне қойып кеткен. Сол сәттен бастап балаларды іздеуге кірістік. Бірінші баланы жататын бөлмеде тауып алдық, ал екіншіні ас бөлмесінен мен таптым. Ол кезде уже бессознательный состояние жатқан бала болатын. Сол тез арада баланы алып шығып, жедел жәрдем қызметін мамандарына табыстады. Ең бірінші және ең маңызды ол балалардың аман болғаны болды. Менің ойымша бұл тек қана менің наградам емес, осы дәл сол күні түскен, дәл осы жерде жұмыс істеген адамдардың наградасы болды. Жақсы жағынан көрсетіп, өзі чапшан тілді алады, өзінің міндетінде жақсы атқарып отыр. Берген тапсырмасын орындайды. Өзі оқыпты, жұмысқа қалып, ешқандай сөгіс сондай алған жоқ. Келгелі үлгі болатын жігіт, өркендеп өсуіне тілектеспіз. Ондай балалар көп болса дейміз. Біз құтқарылған балалардың жағдайын білу үшін 3-ші ықшамаудандағы үйлердің бірінде орналасқан пәтерге келдік. Есігі шегеленгенін көріп, мән-жайға қанығу үшін көршілерінен не болғанын сұрастырдық. Пәтер одан кейін тағы бір рет өртеніп, ішімдікке салынған қожайындары ата-ана құқығынан айырылыпты. Көршілері өрттен құтқарылған балалардың балалар үйінде тәрбиеленіп жатқанын және құтқарушыларға айтар алғыстары шексіз екенін жеткізді. Әрине, мен өзім 4 баланың анасымын. Мұнда өрт шыққан кезде ең бірінші өз балаларымның өмірі үшін қорықтым. Сосын осы кісілерді шақырғаннан кейін дер кезінде бірер минуттың ішінде келді. Бәрімізді құтқарып алды деп білем, себебі үйінен баллонды алып шықты, үлкен газовый баллон. Егер ол жарылғанда, онда
тени жаман болар еді. Сондықтан бұл кісілер медальға лайықты деп ойлайм. Нұрсултан болашақта жоғары білім алып офицер атанғысы келеді. Таңдаған жоғары оқу орны Көкшетау азаматтық қорғау академиясы. Осындайда тамаша ерлік үлгісін көрсеткен Нұрсултан Баймұхамбетов сияқты батыр жігіттерге еліміздегі өзі таңдаған оқу орнына тегін мемлекеттік грант берілсе, нұр үстіне нұр болар еді дейді мамандар. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Айгүл Ғазизуллина, хабар 24, Жетісу облысынан. Алматыда Әміре Қашаубаев атындағы дәстүрлі ән орындаушыларының республикалық байқауы өтіп жатыр. Бұл сайыс әйгілі дарын иесінің есімін мәңгі есте сақтау мақсатында 1980 жылы бастау алды. Алғашында 4 жылда бір рет өткізілсе, кейін 2 жылда бір рет ұйымдастырылып жүрді. Бірақ араға үзіліс салып, биыл қайта қолға алынып жатыр. Байқау 2 кезеңнен тұрады. Шараға облыстық, республикалық маңызы бар қалалар деңгейіндегі конкурстардың жеңімпаздары атанған 20 жастан 35 жасқа дейінгі әншілер қатысып жатыр. Биыл 50-ге жуық өнер иесі өтініш берген. Жарыс соңында гран-при иегерлері мен лауреаттары гала-концерт өткізеді. Ал жеңімпаздар мынадай талап бойынша анықталады. Міндетті түрде сахна мәдениеті, олардың киім үлгісі, оның кейін орындаушылық шеберлігі, дауысының мүмкіндігі, репертуарының жалпы кеңдігі міндетті түрде Әміре Қашаубаевтың өзінің орындаған әндерінен міндетті түрде ән болу керек деген сияқты. Енді бұл ән бізде қазақты ән атасы Әміре деп айдар таққан, өйткені біздің қазақтың ән және әншілік өнерін биік деңгейде сонау алыста жақын шетелдерге ең алғаш таныстырған біздің ұлы әншіміз десек артық айтқандық емес, осы Әміре Қашаубаев атамыз жеткізген, дәріптеген, сондықтан бұл үрдіс жалғасын тауып жатыр. Ұлттық дәстүрді салтты танытатын өнердің төресі би. Осындай ұстанымы бар Гүлдер би тобы мұхиттың ар жағында қазақ халқының мәдениетін насихаттап жүр. Вирджиния штатында белсенді қыздардың ұйытқы болуымен құрылған ұжым түрлі салтанатты шараларда сахнаның сәнін келтіреді. Вашингтондағы меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен биші қыздармен сұхбаттасты. Бүгін Гүлдер тобында фотосессия. Вашингтонда өткен түркі халықтарының фестивалінен соң уақыт жоғалтпай жеке парақшаға әдемі суреттер түсіріп алу керек. Оның үстіне топ мүшелері Вирджиния штатындағы әр қалада тұрады. Осындай салтанатты шарадан кейін әдемі киініп тұрған сәтті пайдаланып қалу дәзім. Северная Каролинада тұрамын. 5 сағат уақыт машинамен кетеді осы жаққа келуге. Мен өзім кішкентай кезімнен Тараз қаласында Айша Беби тобында билегенмін. Өзіме өте ұнайды, сондықтан мен шаршамаймын. Гүлдер тобы 2017 жылы құрылды. Вашингтонда өткен халықаралық шарада қазақтың мәдениетін таныстыру үшін жиналған қыздар сол кезде көрермендер тарапынан үлкен қолдау тапқан. Ақылдаса келе топ құрады. Біз содан кейін Вашингтонда ұйымдастырылатын халықаралық фестивальдерде қазақтың мәдениетін таныстыруды жалғастыруымыз керек деп шештік. Америкадағы мәдени шаралар, Наурыз мерекесі қазір гүлдерсіз өтпейді. Олар да өнердің арқасында бірнеше штаттар алып қайтқан. Қазір топтың репертуарында Азия халықтарының көптеген биі бар. Өзім мен кәсіби биші болмасам да, осы біздің қазағымыздың осы алыста жүрсек те, бір сағынышымызды басып, осы қыздармен бірге билеп, жаңа неше түрлі фестиваль шараларға қатысқанда өзімізге бір рақаттанып, жақсы жаңада айтқандай Қазақстанның сағынышын басамыз. Елге деген сағыныш пен махаббат шығар. Гүлдер тобы сахнада өнер көрсеткендер үшін гонорар сұрамайды. Әр шығармаға сай киім тігу сияқты шығындарды да өздері көтереді. Себебі би арқылы ұлттық өнерді насихаттау жүректен шыққан қалау. Нұрбек Бекен, хабар 24, Вашингтоннан. Ақпараттар легі осындай, жаңалықтарды арнамыздың 24.kz сайтынан көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше.